I'm Sanjay Vedi, director of the Swami Vivekanand Cultural Center. Менің атым Санжай Веди, мен Астана қаласындағы Үндістан елшілігінің Swami Vivekananda мәдени орталығының директорымын. Бүгін осы келіп отқан объектив көзқарас көрмесіне болғаныма қуаныштымын. Осы көрме барысында фотография жұмысының толық тарихы көрсетілген, яғни сонау бастапқы заманнан бері қазіргі кезге дейін фотография ғылымының дамуы толық ашылып, жан-жақты көрсетілген. Very old times. Мен осындай искусственный интеллект болып жатқан керемет заманда әр адамға айтатыным, қағаз бетінде жазу, қағазда із қалдыру бұл ешқашан мән мағынасы өзгермейді. Мысалы, мен Алматы қаласындағы ұлттық кітапханаға барған едім. Сол жерде оларда электронный каталог болса да, олар барлық кітаптарды карточкаларда да сақтап отырады. Себебі бұның маңызы ешқашан өзгермейді. Сол айтайын деген, сол сияқты фотографияның маңыздылығы шексіз, және фотографияның тарихы әлі де бар. At any given point of time. Thank you.